мекені болған Алатаудан айшылық алыс жерлерге атағы жайылған Барлыбайдың арманы бар деп кім ойлаған? Байлығымен теңесер бай, батырлығымен теңесер ер жоқ. Өзіне қарсы сөз айтпаса, жан аямас алты ұл артында тұр. Оларды жұрт Барлыбайдың алты арланы деп атайтын. Төрт құбыласы түгел дерсің. Бірақ арман шіркін таусылған ба? Сейінші, байеке, сейінші! Аузың амай, көңілімді дөп бассаң, қалағаныңды ал. Байеке, тоқалыңыз қыз босандық. О, тәңірім, тілегімді қабыл қылдың. Мың алғыс, сейіншіме алдыңа бір үйір жылқы салдым. Көңілім талып күткен қызым, аспанда ай туғанда, жерде сен дүниеге келдің. Сондықтан есімің Айбике болсын. Ат тұяқ жетер жерге саумайтындар. Барлыбай бұл тойға барын шашады. Шынында Барлыбай еліндегі бұл шілдехана тойының атағы Жетсудан шет шайылып, Алатаудан арасты. Бәйгеден бірінші келгенге үйір-үйір жылқы, Жамбат қанға тай тұяқ алтын сыйланды. Уа, Барлыбай, нәрестенің бауы берік болсын. Алтылың алты қанаты ақордалы қонысын болғанда, жалғыз қызың өрісің емес пе? Ал қыз өрісі құдалықпен кеңеймек. Жөн-жөн, дұрыс айтасыңдар. Бірақ малымның емес, жанымның берекесі деп күткен қызымды бесігінен біреуге байлағым жоқ. Амандық болса, ауыл арасына ат жетеді емес пе? Барлыбай құдалыққа асықпады. Кім сұрап келсе де, қызым беруге қимаған еді. Алтағасын арқа сүйеп өскен Айбике, қанша ерке болғанымен, жұртта ақылдылығымен де тәнтететін, және жастайынан домбыраға құмар өсті. Қыздың осы бір қуағашқа құмар болғаны қиын емес пе, отағасы? Жетісудың атағасқан күйші қыз болса, не сайып? Қайдам. Олдарымның барлығы батыр болып өсті. Өнер қуған бір болса дебем, қуантқан осы қыз. Жолай жақан күйшіге соқындыр. Үйін жығып ауылыма көшіп келсін. Үйреткен әр бір күйіне бір жылқыдан атайын. Ахмет ұстаға сәлемімді жеткіз. Қызға лайық сұлу домбыра жасасын. Ақысына ренжітпесін. Құп болады. Айбике 15 жасқа толғанда әкесінің атағын одан әрі дүркіретті. Барлыбай десе, сұлу қызы қоса айтылатын. Естіген жан көргісі келетін. Көрген жанның көркіне қарап тілі байланатын сұлуға айналды Айбике. Сұлулығына күйшілігін қосыңыз. Жақан күйшіден тәлім алған Айбике, Жетісудағы домбыра ұстағандарды менсінбеуге айналды. Күй айтысқа түсейім деген қанша серінің тауы жағылды. Жеңеше, бикеңізбен бір сері күй айтыссам деп келіпті. Бикем, домбыраң бабында ма? Серілер келіпті дейді сенімен айтысуға. Қонақ қылыңдар, ал нағыз күйші болса шартым бар. Домбырамның тиегін биге шығарып берсін. Айбике, домбырамның тиегін биге шығарып берсін дейді. О, заманда бұ заман. Тиек биге шоқ жүмеді? Бізді ақмақ көреме бұл сол. Жеңеше, өнері менен аспаса жар болып қарық қылам ба? Бикем ау, осы ағашты құшақтап қалып кетеме деп қорқам. Сенің шартың қызық екен, шынында тиектің биге шыққан қалай? Күйдің шиесі деген болады, жеңеше. Әбден шарықтау шегіне жеткен жері. Сол күй шиесі табалдырық пернеге жетпей тоқтаса, тиекті алға жылжытуға болады. Биге шығу деген осы. Ақат, алдыңыздағы кімнің ауылы? Барлыбай байдың ауылы. Айбике атты сұлу қызы бар. Айбике деймісің? Атағы сонау көкшеге жеткен Айбике ғой.
Дәл өзі. Олай болса тездетіп жетіп хабар бер. Арқадан сал серлер келе жатыр деп айт. Уағайын салдар келет, арқа даласынан атақ татындай сал кел. Ал, ен даланың еркелері. Аулымызға қош келдіңдер. Бұл ел арқаның арқыраған дауысын сағынды. Әніне шөлді, күйіне сусап қалды. Біз болса қартайдық. Араларыңда ауылдың адамы болып, барлас қалады. Қош көрдік. Өңіріңізге рахмет. Ал сал серлер, ауыл есі өзіміз. Қысылмай, шырқаңдыр. Жігіттер, ауыл аймаққа хабар беріңдер. Жеңеше, мына бір орамалды қаладың өзіңізге арнай алдық. Атындай сері бекене хабарымды жеткізді беді. Бекемнің хабары орамалмен жетеді деймісің? Баста бөрік белде белбеу қалмаса да сізді разы етемі жеңеше. Бәсе, әйтпесе орамалың бекемнің жартауы сөзіне татымаз? Атымтай сері қыдырыстап емес, сен деп келгенге ұқсайды. Сөз сұраса домбырамды апарып бер. Тиегімді биге шығарып бер дейді бекем. Бекеңіз мені сынағысы келсе, бүгін түнде домбырасын шегін артық бұрасын. Ойпырмай, мына атымтай тиегіңді оздырып берді. Саған сынағысы келсе, бүгін түнде домбырасын артық бұрасын деп сәлем айтты. Талай серіні титықтатып ең. Киімдерімді дайында жеңеше. Ертең сал серлер отырған отауға мен де барам. Оның шегіңді артық бұра дегені, кемі 50-60 күй тартсамыз дегені. Яғни, бұл жігіт осал сері емес. Ойпырмай, қазір таң атат, екеуі беріс еріміз. Я, Айбекеге беріспеген, атымтайда ереген. Әне, атымтай осында келе жатқан жолда шығарған күйін бастады. Айбеке қайталай алар мекен? Мына күйіңнің тартысы тым бөлек екен. Төкпеден ауып шертпеге кеттің. Шалқымаң болар? Домбыраға қол соқпайын. Күйіңді бұзармын. Үйреттен қалып қалайын. Осы күй айтыстан соң атымтай мен Айбекенің тынышы кетті. Айбеке байқызына тән ұстамдылығын ұмытып, сал серілер отыратын отауға жиі баратын болды. Бүкіл елдің назары екеуінде. Барлас, салдарға ел адам деп қалдырғанда, қызыма бас көз бол деген емерімді оқпаған екенсің ғой. Бұл не масқараң? Айып менен, байеке, кешіріңіз. Қыз абыройы кешіріммен қайтпайды. Анау, сабау қамшылы, серсымақ қызымның маңынан жүрмейтін болсын. Оқтым, байеке. Барлас, қыз абыройы ердің мойнында болғанда, ел абыройы қыз мойнында. Ауылдағы ахуалдан сал серлер хабардар болып, кетуге ыңғайлана бастады. Тек атымтай олардан бөгелуін өтінген еді. Бір күні қыз жататын отау сыртына барып, домбырасының құлақ күйін келтірген болып, күй тартты. Айбике де ояу жатыр еді. Екеуі күй түрінде ұзақ сөйлесті. Сонау сарарқадан сен деп келіп ем, сандалып кер қайтам ба? Көңілімді күйің тербейді, бірақ екеуміз асу бермес өзеннің екі жағында тұрғандаймыз. Сырғамды қайық қылып өткізерем. Сері болып атым таятым шыққалы, арқадан өзіңе тек тең қыз көрмедім. Көркім көңілімде, күйім көкірегімді күмбірлейді. Арқаға сенсіз қайтқаным, сезіммен сеніміне опасыздығым болар. Байладым белімді. Сені жоғалтсам, басқа дүние бес тиын. Тәуекелі жетпес дебем, жігеріңе разымын. Әке кешірер, байладым мен де белімді. Бекем, ауылдың сөзі көбейіп барады. Оның үстіне атымтайың байдың даулы емес. Жеңеше, біреудің сөзін қайтем. Әрі мал жимақ серінің ісі ме? Одан да әкемнің қос жүрігін дайындатшы ертеңге. Сейіл құрып қайтайық. Ертен кешкілік қайнатамның телкүреңі мен көк жалын дайындап кермеге байла. Бекем солай деп тапсырды.
женгесі мен Айбике қош жүйлікті мініп, өзен жағалай өзенгі қағыстырып келеді. Кенеттен ағаштар арасынан салсерлер атып шығып, женгесін аттан аударып алып, ағашқа байлай. Айналайын женеше, қатты сөкпе. Махабат дертіне шалдыққан, менің тілеуімді тілегейсің. Ішім сезіп еді, қайтеменді, тәңір алдынан жарылқасын. Жігіттер бірге жүріп, екеу-екеуден бөлініп, әр тарапқа тартайық. Қуғыншыларды адастырар жалғыз амал осы. Ал жігіттер амандық болса, арқада жолығысармыз. Атын таяға, балқаштың батысын алып, бетпақтың құмның шетімен жүр. Құмызды жасырады. Ал тағасының аузынан қайтып, ел қыдырған дуанамен қарындасы қашып кетіп деген не масқара? Бұл маңға жол атушы болма. Көзіңе көрінген жерді жылыныңыз, бірақ қызымды алып кел. Әке, сүйекке түскен сызатты сыныққа айналдырмағайсың. Алтарланың бүгін атқа қонады. Көп замай иттің баласын алдыңа алып келеміз. Жақсы. Сен қорықпа. Малға жарлы болсам да, артымда іргелі елім бар. Бір серісінің еркелігін көтерем. Етегіңнен өзім қалап ұстадым екен, шағым етер жайым жоқ. Артқа қайтар жол жабық. Алдым бұлыңғыр, тек сен ғана анықсың маған. Көкшенің тауы Алатауды сағындырмайды. Екі сертім бар. Домбырама серт, саған деген сезіміме серт. Серт. Барлыбайдың алтарланы артынан 600 қарақол ертіп атқа қонды. Көкшенің елі қарындасын берсе қолынан, бермесе жолынан аламыз деген серті бар. Арқаның жазығына бірілінсек, ар жағында көкшенің таулары қол созым жер. Ал тәңір жар болсын. Олар ақылдылық танытса, бетпақтың шөлін кесіп өтеді. Сол жолда таңдайық. Екеу-екеуден бөліне қашыпты. Бізді адастырғысы келген түрлерін қара. Тау жылқысының тұяғын ажырата алмайды деймеген. Атымтай жолында кездескен аңды азық етіп, айшылық алыс жолда атартып, Көкшетауға да жетті. Бірақ қуанып, қарсы алған халықтың қарасы аз. Атымтай, Алатаудан қыз алып қашқан атағың өзіңнен бұрын жетті. Бірақ бір қыз үшін Жетісу жұртымен жауласар жайым жоқ. Ақылға кел. Ақсақал, қанша жерде сөз байгеде сөзіңді сөйледім. Сілтеген жауыңа сойылым болдым. Осы елдің намысы үшін дедім. Ақмақ жігіт емесің ғой. Артыңнан қуғын келеді. Менің намысымды аттап, қорққаның қуғын екен ғой. Азаматың қорғай алмаған ел болып, жүздерің күйіп қалыңдыр, онда артында. Елінде көңілі қалғанын Атымтай Айбекен алып, елден жырақ, Бурабай көлінің жағасында саяқпен кешті. Кемеге бергісіз қайғы жасап, ауқ-ауқ Айбекемен айдың кезетін. Күміз көлдің көкше тауының көлеңкесі түсетін, қолтығына көп баратын. Көлдің суы мұнша мөлдір болар ма? Бұл көл бір кездері әуле көл аталған екен. Суы бір түнде жоқ болып, таң ата қайта толған. Мөлдірлігі содан болар. Мынау дүние дәл солай жоқ болып кетіп қайта жаралса ғой. Сонда адамдардың барлығы осы судай тап-таза болар меді. Ананы қараш, су атқа құлаған киіктер ме? Барлыбайдың алтарланының соңынан ерген 600 қаралы қол еді. Қанша күн бойы аңдып, әулегөлдің осы бір қолтығына жақын тұсына қайықтың көп келетінін байқап, оңтайлы сәтті күтіп жүрген болатын. Қолға түстің бе, ел кезген қыдырма? О, тәңірім, күйден күйе кеткеніме, жарымнан айырылып не күн кешермін? Мені осы қалпымда тасқа айналдыр, тәңірім. Келім боп түскенде ел қабылдамаған көкшенің жерінің бір бөлшегі болайын. Жанынан қарасаң қайғы үстінде тәңірге жалбарынған қыз дерсің.
тікесінен қарасаң, қайғыдан шөгіп кеткен кемпірге ұқсайды. Жұмбақ тас. Тас қартая мекен, жұмбағы да сол болар. Бәріне өкініп, әлі де қиналам. Алғашқы өлімде өксиді жүрегім, әлемнің жұпарын өзіне жинаған, мен бұрын тас емес, гүл едім. Жұрт мені жұмбақ дейді, тас дейді түсіне алмай, істеген күнәларын есіне түсіре алмай.